Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, эфирде бірінші қараған телеарнасын ақпараттар қызметі, студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен бүгінгі күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Бүгін парламент мәжілісінің депутаты Гүлнар Бижанова Қарағанды облысы бойынша сот сараптама институты ұжымымен кездесті. Жиналыс барысында парламент қабылдаған ережелер тиімділігі жайлы сөз қозғалды. Биылғы оқу жылында облысымыздағы барлық мектептерде сабақ кестесі жаңа пәнмен толығады. Өлкетану сабағы 7-ші сынып оқушыларына оқытылады. Бектау Ататауы республикалық Сакралды Қазақстан бағдарламасына енген Қарағандыдағы 8 киелі мекеннің бірі. Тарихи орын Балқаш қаласынан 60 шақырым оңтүстік шығыста орналасқан. Бүгін парламент мәжілісінің депутаты Гүлнар Бижанова Қарағанды облысы бойынша сот сараптама институты ұжымымен кездесті. Жиналыс барысында парламент қабылдаған ережелер тиімділігі жайлы сөз қозғалды. Сондай-ақ сот сарапшыларының жұмыстарындағы қиыншылықтар туралы сұрақтар да қарастырылды. Парламент мәжілісінің депутатының Қарағандыға келу себебі мемлекеттік шараларын орындалу жұмыстарымен танысу. Депутат жұмысшыларға 100 нақты қадам ұлт жоспарының міндет мақсаттары туралы айтты. Сондай-ақ Гүлнар Бижанова мемлекеттік бағдарламалар мен реформалар жайында да сөз тарқатты. Сегодня здесь в институте судебной экспертизы. Бүгін міне сот сараптамалық институтындағы мақсатты аудиторияда өтетін мақсатты кездесуге келіп отырмыз. Заңнама және сот құқықтық реформа комитетінің мүшелері ретінде мен үшін біз қабылдаған заң бойынша қалай жұмыс атқарылып жатқанын көру өте маңызды. Жиналыс барысында сот сарапшылардың қызметіндегі қиыншылықтар мен парламент қабылдаған ережелердің тиімділігі туралы сұрақтар қаралды. Кездесу диалог түрінде жүргізілді. Кез келген жұмыскер өзінің ойын ашық айтып, мазалап жүрген сұрақтарына толық жауап алды. Как вы знаете, да, очень много. Қазіргі таңда жүргізіліп жатқан экспертизалардың көлемі ауқымды. Көбінесе соғылған транспортқа, алаяқтық қылмыстарға және де ауыл шаруашылық қаржысы бағытында сараптамалар жүргіземіз. Гүлнар Бижанова нұрлы жол бағдарламасының іске асуына ерекше мән береді. Депутат жұмыскерлердің жұмысының сапасын тексеріп, олардың адал қызметкер екеніне көз жеткізді. Парламент мәжілісінің депутаты сот сараптамалық институтымен болған отырыстан кейін Нұр Отан партиясының Қарағанды облысындағы филиалымен кездесті. Сонымен қатар Гүлнар Бижанова бір апта көлемінде облысымыздың барлық аудандары мен қалаларын аралап, халықпен кездесуді жоспарлап отыр. Айдана Несіпбай, Төлеген Рашитов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды экономикалық университетінде ISO халықаралық жүйесінің жаңа стандарттары тақырыбында семинар ұйымдастырылды. Аймақтық семинарда 100-ге тарта шағын және орта бизнес өкілдері қатысып, кәсіпорындарға халықаралық стандартқа сай менеджмент жүйесін енгізу жайында пікір алмасты. Аталмыш шара Қазақстанның индустриалды-инновациялық дамуы мемлекеттік бағдарламасы аясында өткізілді. Семинарды ұйымдастырушылар жиналғандарға жаңа халықаралық стандартты ISO жүйесі бойынша түсіндіріп берді. Жиынға қатысушының бірі Дәулет Смайылов. Ол компанияда техникалық нығыздалған материалдарды өндіріске енгізу бойынша еңбек етеді. Дәулеттің айтуынша, семинар бизнес өкілдеріне өте пайдалы. Бұл жиында жаңа стандартты жүйе ғана емес, жаңа әдістерді кәсіпорындарға енгізу және оның әсері жайында да мәселелер айтылды. Бұл семинар өнім өндіруші кәсіпорындарға тауарын дайындау және саудалау бойынша құнды ақпараттар берді. Себебі компания кәсібін жүргізгенде тәуекелге көп барады. Семинар барысында осындай қиындықтардан өтудің жолын көрсетті. Жаңа стандартты жүйеде сыбайлас жемқорлықпен күрес жолдары да көрсетілген. Бұл стандартты халықаралық ISO мекемесі 2016 жылы қабылдаған. Аталмыш жүйенің тиімді тетіктерін антикоррупциялық басқармаларда қолдану қажет. Облыста 600-ден астам кәсіпорын менеджмент саласын енгізген. Мировая практика показывает, что проблема вот этого явления. Әлемдік бизнесті жүргізу тәжірибесінде байқалғандай, сыбайлас жемқорлық бар жерде кездеседі. Бүгінде үлкен компанияларда жемқорлықпен күресу жолдары жолға қойылды. Енді бізде сол жүйені қолдауға тиістіміз. Семинарға жүздеген бизнес өкілдері қатысты. Ұйымдастырушылардың пікірінше осынау бастама Қарағанды облысындағы индустриалды-инновациялық даму бағдарламасы бойынша алғашқы қадам. Қазақстан Республикасының индустриялық-инновациялық дамытудың 2015-19 жылдарға арналған мемлекет бағдарламасы мен техникалық реттеу және метрология жүйесін жетілдіру жөніндегі 2020 жылға дейінгі кешенді жоспарын іске асыру шеңберінде осындай семинарлар ұйымдастырылуда. Осындай семинарлар барысында тәуекелдер менеджменті, парақорлық пен күрес мәселелері қаралатын болады. Алған білімді қолданбаса, семинарға қатысып сертификат алғанмен пайдасы жоқ. Бұл жүйені жүзеге асырғанда кәсіпорын жемісін өзі көреді. Тиімді менеджмент коррупциялық жағдайды реттейді және бизнестегі қауіптің алдын алуға да септігін тигізбек.
Жаңабек Наров, Төлеген Рашид, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Биылғы оқу жылында облысымыздың барлық мектептерінде сабақ кестесі жаңа пәнмен толығады. Өлкетану сабағы 7-ші сынып оқушыларына оқытылады. Бүгін білім басқармасының мамандары жаңа пәннің оқулығын таныстырды. Өлкетану кітабы әзірге электронды түрде оқытылады. Мамандар келесі оқу жылында аталмыш пән еліміздің барлық мектептерінде енгізілетінін айтады. Сол себепті де оқулық алдағы уақытта баспаға беріледі. Жаңа пәнді енгізу және оқулық дайындауға Қарағанды мемлекеттік университеті мен облысымыздың ұстаздары атсалысқан. Осы мақсатта аймағымыздың ұстаздары оқушылармен бірге туып өскен өңірлерін, табиғатын, халқын, шаруашылығын, тарихы мен мәдениетін зерттеген. Зерттеу жұмыстары өлкетану кітабына енді. Айым Қасым өлкетану тақырыбында ғылыми жоба дайындап, аудандық жарыста бірінші орынды жеңіп алған. Жаңарқа ауылының тумасы зерттеу жұмысын 6 жыл бойы жүргізгендігін айтады. Дарқауданда көптеген ескерткіштер бар, күмбездер жан жақты. Соның барлығына мысалы бізге жоғары сыныптары болатын болса, арнайы газель бөлінеді ауданымыздан және арнайы топ құрылып, біз экскурсияға жаңағы Шомби атындағы күмбезге барамыз. Жан жақты мысалы бізде кесенелер, барлық мазарлар өте көп, соның барлығына барамыз және ескерткіштер. Осы былтырдан бастап қолға алынып жатыр, Дарқауданда көптеген ескерткіштер салынып жатыр. Солардың тарихы мен біздің жарқамызға қандай еңбек сіңген адамдармен танысып, жан жақты жұмыстар жүргізіледі. Білім басқармасы мектептерде өлкетану мұражайын ашу туралы әдістемелік нұсқаулар дайындап қойған. Болашақта ауыл тұрғындары үшін мектеп ішінен музей ашуды жоспарлап отыр. Елбасының туған жер бағдарламасы аясында осы жылы облыс мұғалімдері тылсымға толы Сарыарқа экспедициясын өткізген. Оқу жылында мектебімізде мұражай тану сабақтарын енгізу бойынша арналған арнайы мұражай тану сабақтарын жүргізу бойынша әдістемелік ұсыныс жасалды. Бұл әдістемелік ұсыныс облыстық өлкетану мұражаймен келісіліп, қазіргі таңда облыстық білім басқармасымен бекітіліп, аудандық қалалық білім бөлімдеріне осы алдағы оқу жылдарында сабақтарға қолдануға қосымша құрал ретінде ұсынылып отыр. Енді сіздердің алдарыңызға бүгінгі тылсымға толы Сарыарқа экспедициялық жұмысының қорытындысын арнайы сіздерге ұсынамыз. Елбасымыз рухани жаңғыру бағдарламалық мақаласында азаматтардың патриоттық сезімдері, отанға деген сүйіспеншілігі, тарих пен салт-дәстүрімізді білу маңызды екенін атап өтті. 1 қыркүйектен бастап оқушылар аталмыш оқулық пен электронды жүйе бойынша білім ала алады. Сондай-ақ алдағы уақытта өлкетану кітабы жергілікті мұражайлардың төрінен орын алатын болады. Айдана Несіпбай, Төлеген Рашитов, Дастан Шанин, 1 Қарағанды телеарнасы. Бектау Ататауы республикалық сакралды Қазақстан бағдарламасына енген қарағандылық 8 киелі мекеннің бірі. Тарихи орын Балқаш қаласынан 60 шақырым оңтүстік шығыста орналасқан. Ең биік шыны 1000 метрге дейін жетеді. Тау ішінде әулі үңгірі аталып кеткен үңгір бар. Үңгірдің биіктігі тау етегінен есептегенде 80-100 метрдей. Бектау атаның жақпар тас үңгірлері тас көмір кезеңінің граниттерінен түзілген. Қиын жағдайға ұшыраған ауырған адамдар осы жерге барып түнеп зиярат етеді. Бектау ата жайында ел ішінде аңыздар жетерлік. Сол аңыздардың бірінде Бектау ата Беғаз деген әулиелер болған. Олар жаудан қашып келіп, осы үңгірге тығылып, аман қалғандығы айтылады. Бектау атаның халық тем деген жайында да әңгімелер бар. Егер Бектау ата Беғазымен қатар өмір сүрсе, Беғаз мәдениетінің қола дәуірін жататын Әлке Марғұлан археологиялық қазба жұмыстарын жүргізіп дәлелдеген. Кейбір тарихшылар бек атауы биік немесе қасиетті деген ұғымдарды білдіреді дейді. Халық арасында жаңағы Бектау ата мен Беғаз ата киелі кісілер болған сөздерге кеп мекендеген деген. Аңызға сүйенетін болсақ, онда осы қола дәуіріне кезеңіне келтіруге болады. Мына Ақтоғай өңірінде Беғаз Дәнібай деген мәдениет бар. Мына қола дәуірінің соңғы кезеңін Беғаз Дәнібай мәдениеті деп. Оны ашқан Әлке Марғұлан. Бектау атада тау етегіне есептегенде 80-100 метрдей жерде әулие үңгір аталып кеткен үңгір бар. Үңгірдің ұзындығы 7-8, ені 5-6 метрдей. Үңгірдің ар жағында шағын көлде орналасқан. Көлге дейін 8 метрде алаңқай бар. 20-шы ғасырдың басында ол алаңқайда шошала тұрғызылған екен. Ол үйде далада жолаушы жүрген адамдар қонақтайтындай ас үй жабдықтары қазан ошақ ыдыс-аяқтар болыпты. Әулие үңгірге еліміздің әр жерінен халық ағылып келіп зиярат етеді. Бектау ата отырғалы көбінесе зерттеулерден көрі бұл жерде жаңағыдай туристік жағы басым, яғни бұның басына адамдар көп келеді. Сондықтан бұл көбінесе табиғи ландшафт болғандықтан бұл жерде жаңағыдай зерттеуден көрі жаңағы ғибадат ету үлкен рөл атқарып тұр.
Бұл тауда сирек кездесетін 45 өсімдік өседі. Оның 8-і қызыл кітапқа енген. Алайда Бектау атаның нақты қай дәуірге жататыны анықталмаған. Бүгінде орталық Қазақстанда археологтар қазба жұмыстарын жүргізіп, тарихшылар шетелдік мұрағаттарда ғылыми еңбектермен салыстырып зерттеу шараларын атқаруда. Алайда қасиетті орындар туралы әлі де зерттеу жұмыстарын жүргізу керек дейді тарихшылар. Жаңабек Наров, Сергей Высоков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қаз дауысты Қазбек би Келдібекұлының 350 жылдық мерейтойы тамыздың 18-ден 19-ына ауысты. Республикалық деңгейде Ұлан Асыр мереке Егіндібұлақ кентінде аталып өтпек. Тойдың болуынан боладысы қызық дейтін халық сөзі би бабамыздың мерейтойына арналған дайындыққа дәлдеп айтылғандай. Қаздауысты Қазбек би бабамыздың 350 жылдық мерейтойына орай дайындық жұмыстары облыс көлемінде жүргізілуде. Егіндібұлақта мерейтой аясында би бабамыздың құрметіне стеллада орнатылған. Тамыздың 19-да мерекелік шараларда осы ескерткіштен басталады. Ауыл маңында Ақшанқан киіз үйлерде келіп, концерт, спорттық сайыстар ұйымдастырылады. Жарыс жеңімпаздарына бағалы сыйлықтар тапсырылмақ. Дүбірлі тойға алыс жақыннан көпшілікке белгілі тұлғалар келеді деп күтілуде. Бұл күні қаздауысты Қазбек би жолы мен бабаларға тағзым автокеруені бастау алады. Керуен Қарқаралыдан басталып, еліміздің киелі мекендерінің үстімен бидің мәңгілік мекен тапқан жері Түркістанға барады. Керуенге қатысушы 28 адам, 7 автокөлікпен белгіленген орындар жүріп өтіп, тамыздың 30-ында Қарағанды қаласына келуі тиіс. Ал тамыздың 20-сында шаһарымызда Кеңшілер мәдениет сарайында Моңғолия, Қытай, Қырғызстан және Қазақстанның ақындары қатысатын халықаралық айтыс болады. Қайраткер тұлғаның 350 жылдық мерейтойына орай ағалдағы 3 ай аралығында түрлі шаралар өткізіледі. Онда халықаралық конференциялар мен жыршы термешілердің республикалық байқауы ұйымдастырылмақ. Сондай-ақ облыстық қазақ драма театры қоятын Қазбек би спектаклі мен ұлттық мұражайда Қазбек бидің шапанының көрмесін өткізуді жоспарланған. Оған қоса 2 томдық кітап, деректі фильм және фотоальбом шығару көзделіп отыр. Қарағанды делегациясының Түркістанда Қожа Ахмет Яссауидің кесенесіне ресми сапары еске алу асы 2 облыс әкімдіктерінің арасындағы меморандум аясында жалғаспақ. Жаңабек Наров, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ардақты ағайын, бүгінгі арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан таба аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта өздескенше.